Тау-кен және металлургия өнеркәсібі комитетінің төрағасы Николай Радостовец комитеттің отырысында аталмыш сала үшін салықтың өсуіне алаңдаушылық білдірді. Іс-шара Ұлттық палатаның төралқа төрағасы Тимур Құлбаевтың қатысуымен өтті. Құрылыс және жер қатынастары саласын цифрландыру мәселелері талқыланды. Заң жобасын талқылауға 120-дан астам адам қатысты. 15 қыркүйекте жаңа заң жобасы премьер-министрдің қарауына жіберілді. Заң жобасы 27 позициядан тұрады. 30 қыркүйекте Атамекен бизнес телеарнасында әлеуметтік кәсіпкерлік мәселелеріне арналған тікелей эфир өтті. Тікелей эфирге қатысушылар инклюзивті бизнесті дамытудың алдында инклюзивті қоғамды қалыптастыру керек екенімен келісті. Шығарылым бизнес және мемлекет жобасы аясында іске асты. Сауда орталықтары мен базарлар демалыс күндері жұмыс істеуге рұқсат беруді сұрайды. Қазіргі таңда карантиндік шектеулер әсерінен сауда саласында жұмыс істеп жатқан заңды тұлғалар 8,6%-ға төмендеген. Кәсіпкерлер Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігіне демалыс күндері жұмыс істеуге дайындықтарын көрсетуге әзір екендіктерін жеткізді. Магистральды жолдарды кеңейту Қытайға экспорт көлемін арттыруға көмектеседі. Бұл туралы Тимур Құлбаев логистика және тасымалдау комитетінің төрағасы Сауат Мыңбаевпен өткен кездесуде айтты. 2020 жылы Қазақстан Қытаймен жүк айналымын арттырды. Осыған байланысты жүк жөнелтушілер мен жеке тасымалдаушылар экспорт көлемін арттыруға дайын екендіктерін айтты.